Сәлем қыздар, мен каналыма қош келдіңіздер. Бүгін біз сіздермен бірге бізбен тоқып үйренетін боламыз. Яғни шарф тоқитын боламыз. Мен өткен жолғы көрсеткен видеомнан салған ақ жіпті бүгін пайдаланамын. Яғни бұны мен өзімнің атама тоқимын. Сіздер де осылай жақындарыңызға қуантып, осылай тоқып берсеңіздер болады. Шарфқа мен бұрынғыда, яғни осындай 1, 2, 3, 4, 5, 6 тур тоқып қойдым. Сондықтан да дұрыс 5 екен. Бас бармақтан кіргізіп, сол сақтан айналдырып, бас бармақтағы дөңгелектен қайта кіргіземіз. Осылай тез-тез үйренеміз. Бұл жерде шарф енді үлкен болғандықтан біз өткен жолы біз бір қатардан қосып отырдық қой. Бүгін олай емес, біз ешқандай бір турдан қосып отырмыз, яғни бір тур дегенім қоспаймыз, яғни біз мына жерге шейін, яғни тоқи береміз. Міне достар, мен осыншама жерге шейін тоқып отырмын, өйткені бұл шарф болғандықтан. Шарфқа енді мойынға шейін жету үшін осылай көп тоқу керек. Достар, менікі жетпей қалуда. Зорға жеткізіп отырмын. Достар, осы да жетіп қалар мейлі. Енді шығары. Міне. Таңнан бері отадай боздау жүр. Неге екенін білесіз? Сіздің ажалға деген махаббатты түсіне ғой. Мен де түсіндіре алмадым. Демеліңіз де бала ғой. Айтыңыз, түсіндіріңіз. Біз достар енді ішкі жақтан аламыз, не? Мынаның ішкі жағынан алып, қайта ол оңайырақ болады. Мен өткен жолы бір турдан қосып кеткен болатын, бүгін олай емес. Міне, қазір бізде 2 тур пайда болды, тағы да ішінен алайық. Достар, что-то алынбай жатқан сияқты. Маған қиын болып жатыр ма деймін. Дұрыстамай отқан сияқты. Қазір тұра тұрыңыздар. Достар, міне мен қазір жартысын тоқып қойдым. Яғни өтеден болып шығуда. Яғни қазір тағы да көрсетейін. Яғни ішкі жақтан кіргізіп, сырттан алып шығамыз. Міне достар, осылай ары қарата тоқимыз. Шығып кетуде достар. Достар, маған тағы да қиын болды.
достар, көрсекші. Ой. Мұқият болыңыздар, достар, осылай шығып кете береді ол. Енді ең соңғысы қалды. Ой. Жетім болмасын. Қазір адырымыз достар. Не достар, мен болдым. Жаңа баста қалай тоқыды, дәл солай арғылады, енді кете бересіздер. Менімен болғандарыңызға рахмет. Келесі кездескенше сау болыңыздар.